Бәріне сәлем, Нұрсұлтан қаласы әкімінің орынбасары Бақтияр Мәкен үйсірап келген көп балалы аналарға ұрсып тұрған видео пайда болыпты. Соң көріп алсақ. Сіз ақорданың алдына қалып асылып көне жауап бересіз. Үлтіңіздің мені көшіреттім кеттім. Мен сізге сенді мен кеттім. Я больше с вами сотрудничать не буду. Вот она мне как бутылку кинула, я больше ее принимать не буду. Пусть куда хочет. Хоть повесится, понятно? Кто она такая мне? Я что, перед ней обязательства держал? А, я вам расписку написывал? А, кровь? Это что за такое отношение к власти, слушайте? Елден Дүкөбі Мира Түспаева сияқты шедеуінің халықтың зарына шашап жүйкесі тосса, орнын босатсын деп жазып жатыр. Мен Нұргелді Әбдіғани да Бақтияр Мәкеннің бұлай сөйлеуі мемлекет қызметкерінің этикасына да адами этикаға да қайшы еш ақтауға келмейді деп отыр. Асхат Алпысбай болса, мемлекет қызметкерінің алғашқы міндеті алдыңа айқайлап тұрған әйелдер келіп тұрса да конструктивті диалог жүргізіп, оларға дұрыс қызмет көрсету деп жазып қойды. Бірақ Жәмиля Заироваға ұқсап, көп балалы әйелдер орындалмайтын талап қойған. Сол себепті мемлекет қызметкерді жерден алып, жерге сала беруге асықпайық. Ол да халықтың арасынан шыққан қарапайым азамат емес пе деп ақтап отырғандар да бар. Сейдал Дүйсебайұлы да тек айқайлай беретін әйелдермен мәмілеге келу мүмкін емес қой деп айтыпты. Ал Айгүл Мыңжасар күні бойы жұмыс істеп тапқан ақшамыздан алынатын салыққа жұмыс істемей үйінде отыратын аналарға тегін үй әперуіміз керек пе сонда деп ашуланып кетіпті. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.